Ал оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданы Жас Кешу ауылындағы Шәмші Қалдаяқ көшесі әкімнің әкесінің емісіне ауыстырылуы мүмкін. Бұл туралы аудандық газетте хабарландыру беріліпті. Жергілікті тұрғындардың бұл жөндегі пікірлері қандай екендігін өңірдегі тілшіміз біліп қайтқан еді. Сарағаштың Жас Кешу ауылындағы Шәмш Қалдаяқ көшесі әкімнің әкесінің есіміне ауыстырылатын болды деген ақпарат ғаламтор пайдаланушыларды дүрсілкінтті. Бұл туралы аудандық Сарағаш газетінде қысқаша ақпарат беріліп, онда бұрынғы ауыл әкімі өзінің әкесі әрі соғыс ардагері Жұпарбек Үмбетовтің есімін дәл сол көшеге беру туралы ұсыныс берілгені, ол алдағы жиналыста қаралатыны хабарланған. Елдегі тұрғындар пікірлері де әр алуан. Енді ол жағы ойлап көрмейтін. Demek o yüzden provaydım bir gün, bir olarda niye masraf bilmiyorsun da. Tan ismi kaldı ayakta. Tanım emin cahsı, özüm yek göbe dedim sabahın. Söz için ne gelindi oraya, özüm şakır mı? Şakır edim hocam, cep olabilmeydi. Ал басқа көшеде тұрса да ауылға жанашырлық танытқан тұрғын Шәмші Қалдаяқ би есімін соғыс ардагерінің атына ауыстыруды тұрғындар өз шешет дегенді жеткізді. Шәмшінің кім екенін танимыз, ел біледі ғой халық. Әзір егеменді елдің азаматы болғаннан кейін елдің ішінен елдің көрсеткен азамат сол әрі атты өзгертуге хақысы бар елдің. Ақжағалылар Жас Кешудегі қысқа көшенің Шәмші есімімен 2010 жылдан бері аталғанымен ресми Шәмшінің есімі берілмеген айтып ақталды. Шу көтерілгеннен кейін ардагерге тіпті басқа жақтан бос көше берілетін болып шешілген. Газетке де тиісті өзгерту жасалыпты. Ресми емес, былай халық тұрғындардың өзінің атауыменен Шәмші Қалдаяқ деп атау кеткен. Алдағы уақытта құжаттандырамыз деген ойдамыз. Жас Кешудегі қысқа көшеде 10 шақты үй ғана бар. Олардың бірқатары ауылдық жер болғандықтан соғыс ардагерінің есімін беру дұрыс деп көрсетті. Нақты қандай шешімге келетіні алдағы халықтың қатысуындағы мектепте өтетін жиналыс қорытындысы көрсететін болады. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро 31-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысы.